Қарағандылық полицейлер иттің кесірінен бәлеге қалып жатыр. Олар қоғамдық тәртіпті бұзған қош жігітті жауапкершілікке тартпақ болып, ақыры екі жақ сөзге келіп қалады. Бірақ осы сәтте қожайына иті араша түседі. Шабылдан қорғанбақ болған полицейлер қару қолданып қаңғыған оқ бір жігіттің қолына тиеді. Алайда тәртіп сақшылары өз кінәлерін мойындаудан бас тартып отыр. Мәселенің аққарасын Диаснұр ақын анықтауға тырысты. Тұрғындар мен тәртіп сақшылары арасындағы тартыс көшедегі мына бейнекамераға түсіп қалған. Онда қоғамдық орында сыра ішкен жігіттерге полиция қызметкерлері келіп әлденен түсіндіруде. Тіпті қоғамдық тәртіпті бұзғандарды көлікке отырғызып бөлімшеге жеткізбек болған. Алайда қожайынның қорғаған төбет оларға тап береді. Осы сәтте қару қолданған полицейлер төрт аяқты жануармен қоса жігіттердің бірін де жаралапты. Оқ саусағыма тиіп, сүйегін сындырып кетті. Жанымды қойырға жер таппай, жедел жәрдем шақырыңдар деп айқайладым. Дәрігерлер жараны таңып бергесін прокуратураға шағымдандым. Қазір жәбірленуші жігіттің қолы гипстелген. Егер жарақаты жылдам жазылмайтын болса, дәрігерлер оның саусағын кесіп тастамақша. Ал келеңсіз жағдайға тап болғандардың көршілері адам қапқан иттің иттігі жоқ болатын дейді. Бұл иттен ешқандай да қауіп жоқ, себебі күнделікті үйге кіріп шыққан сайын көреміз. Ешкімге тиіспейді, тіпті ауладағы балаларға да шабуылдаған емес. Алайда тәртіп сақшылары болса, жігіттің қолына оқ тиді дегенді жоққа шығарып отыр. Олар Константинді ит тістеп алды дегенді алға тартуда. Тіпті төрт аяқты мақұлықтың тісі бізге де батты дейді. Сондықтан жыртылған қызметтік киімдерін сараптамаға жіберіпті. Төбет алдымен әріптесіме, одан кейін маған қарай ұмтылды. Сол кезде тапаншадан оқ аттық, бірақ ол жігіттердің ешқайсына да тиген жоқ. Егер дер кезінде қару қолданбағанда ит мені талап тастар еді. Қос жігіттің үстінен қылмыстық іс қозғалып, ешқайда кетпеу туралы қолхатпен босатылған екен. Алайда жәбірленушілер адвокаттардың көмегіне жүгініп, өздерінің еш кінәсіз екенін дәлелдеп шықпақ. Диас Нұрақын, Еркебұлан Тойболдин, 7 арна, Қарағанды.